Елбасы тапсырмасымен медицина саласында жүргізілген реформалар бүгінде оң нәтижесін беруде. 2018 жылдың қорытындысына арналған жиында облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Вячеслав Дудник осылай деді. Ол өткен жылы атқарылған жұмыстарға тоқталып, алдағы жоспарларды баяндады. Жалпы денсаулық мемлекеттік бағдарламасын іске асырудың кезекті жылы ішінде белгілі бір нәтижелерге қол жеткізілді. Ана мен баланы қорғау, алғашқы медициналық санитарлық көмекті дамыту және аурулардың барлық түрлерінен, оның ішінде әлеуметтік маңызы бар аурулардан өлім-жітім азайту сияқты бағыттарға ерекше назар аударылды. 2018 жылы Қазақстан Республикасындағы денсаулық саласын дамытудың 2016-19 жылдарға арналған денсаулық мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру аяқталды. Былтыр нәрестелер өлімінің көрсеткіші туберкулезбен ауру 5,5% төмендеді. Қан айналымы жүйесі ауруларынан болатын өлім-жітім 11% төмендеді. Вячеслав Дудниктің айтуынша, эндоскопиялық операциялар көлемін арттыру жоспарда бар. Үздік әлемдік тәжірибелерді пайдалана отырып, жоғары мамандандырылған медициналық көмекті дамыту күн тәртібіндегі басты мәселенің бірі. Ал бұған дейін өзекті болған кадр тапшылығы біртіндеп шешімін табуда. 2018 жылы облысымызға 100 жаңа дәрігер келді. Оның ішінде 70-і Қостанай қаласына. Жас мамандарға көтерме үстеме жәрдемақы түрінде әлеуметтік қолдау көрсетілді. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 56 миллион теңгеге жалдамалы пәтер ақысы төленді. Биыл медициналық қызметкерлер үшін баспана салу қарастырылуда. Медициналық колледж студенттері үшін 250 орындық жатақхана салуда жоспарланып отыр. Ал сала мамандарының біліктілігін арттыру үшін жақында Қостанай облысының денсаулық сақтау басқармасы мен Қазақстан Республикасы президент іс басқармасы медициналық орталығының ауруханасы арасында өзара ынтымақтастық туралы меморандум жасалды. Меморандум аясында облыстың жетекші медициналық мекемелерінің дәрігерлері тәжірибе алмасу үшін шеберлік сыныптар мен өзге де іс-шараларға қатысуға мүмкіндік алмақ. Даниэль Шайынғазин, Иманбек Нұрғали, Қостанай арнасы.